Әлеуметтік осал топтағы азаматтарды қорғау мемлекет саясатының негізгі бағыттарының бірі. Бұл туралы Жамбыл облысына жұмыс сапармен келген Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Назгүл Сағындықова атап өтті. Вице-министр Тараздағы бірқатар әлеуметтік қызмет көрсету орталықтарын аралап, ондағы жұмыс көрсету сапасымен танысты. Гүлзат Сейдуллақызы толығырақ баяндайды. Жұмыс сапары барысында вице-министр Назгүл Сағындықова Тараз қаласындағы облыстық арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету балалар орталығының жұмысымен танысты. Мұнда психоневрологиялық ауытқулары бар, және тірек қимыл аппараты бұзылған 1,5 жастан 18 жасқа дейінгі 68 балаға оңалту қызметтері көрсетіледі. Балаларды оңалту орталығына келіп отырмыз. Оңалту орталығының жағдайы өте жақсы. Мамандардың деңгейі өте жоғары, балалардың міне салтанатты дайындаған кешіне де қатысып үлгердік. Балалардың сол кешке қатысқан икемдерінен ақ көрініп тұр мамандардың олармен жасаған жұмысының нәтижесін. Сондықтан енді әзірше жұмысына осылай жақсы деген баға береміз. Сондай-ақ вице-министр номері 1-ші арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығына барды. Бұл мекеме 160 адамға арналған. Мұнда қарияларға және мүгедектігі бар азаматтарға 7 бағыт бойынша қызмет көрсетіледі. Орталықтың мерекелік кешіне қатысқан Назгүл Ерікқызы барша қарияларды өткен мерекемен құттықтап, осындағы қарттардың тұрмыс-тіршілігімен танысты. Біздің орталықта 160 адамдық орын бар. Бүгінгі таңға 155 ата-апаларымыз қызмет алып атыр. Бұл жерде жалғыз ата-апалар емес, инвалиді бірінші, екінші топтағы мүгедектеріміз бар. Барлық жағдай жасалынған. Ол кісілерге біз медициналық көмек көрсетеміз, экономикалық көмек көрсетеміз, психологиялық көмекті көрсетеміз. Қолдары тигенде мынау докторымыздың мәлімдемесі бойынша сол кісінің рұқсатыменен тұрда терапия дейміз, еңбекке балаймыз. Сапар соңында вице-министр анаға тағзым отбасын қолдау орталығына барып, мұндағы үйірмелердің жұмысымен танысты. Гүлзат Сейдуллақызы, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат.